имам мүслім рәуат еткен хадисте, басқа бір хадисте, пайғамбар саса айтады, Алла тағаланың жер бетін кезіп жүретін кезбе періштелері бар дейді. Қай жерде Алла тағала еске алынып жатса, қараш, Алла тағала еске алынып жатса, сол жерге олар тоқтайды дейді. Алла тағаланың еске алу, уағыз, насихат, Құран үйрену, білім талап, барлығын Алла тағаланың еске алып жатады. Зікір айту. Сөйтеді дейді, олар дейді, қанаттарын жайып бірінің үстіне бірін, бірінің үстіне бірін отыра кетеді дейді. Жаңағы олардың көптігі соншалық дейді. Олармен аспанның арасына жейін, яғни аспанға дейін жетеді деп жатады. Неше миллион километр аспанға дейін. Алла тағала Құран-ы Кәрімде وَزَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةِ الْكَوَاكِب деген. Дүние аспанын жұлдыздармен безендірдік деген. Жеті қабат аспан бар үстімізде. Ал мына біздің көріп жатқан, санасақ санына жете алмай жатқан жұлдыздардың барлығы бұл дүние аспанда. Дүние аспанда, мына бірінші аспанда. Біз ең жақын жұлдызға күн бір аппарат жібере алмаймыз да. Жанып кетеді. Ана дей бір ғой, Хрущев па кім? Американдар айға ұшты, өзінің жаңа нелерін жинап алып деген бір анекдот бар ғой, Америка ғалымдар жинап алып, американдар айға ұшты, сендер күнге ұшасыңдар десе, Жолдас Хрущев, күнге ұшсақ бәріміз күйіп кетеміз ғой десе, ей, партияда ақымақ емес, сендер түнде ұшасыңдар деп айтады дейді. Сол сияқты түнде ұшсаң да күндіз ұшсаң да күйіп кетесің да. Ең кішкентай үй жерге ең жақын жұлдыз да. 300 миллион қанша километр? А оның сырты өзіңіз ойлай беріңіз. Қанша миллион, ол жарық жылдамдығымен есептеледі. Біздің километріміз бен емес, жарық жылдамдығымен есептеледі. Ол жаққа біздің адамның басы емес, аппараттарымыз бара алмайды. Мына біздің құс жолы деген галактикада 250 миллиардтан аса жұлдыз бар дейді. Құс жолы деген галактика. Біз әлемде қанша галактика бар екенін білмейді ғалымдар, ешқандай жауап жоқ. Саны жоқ, саны жете алмайды. Миллиард, триллион санына жете алмай жатырмыз да. Галактикалар. А бір галактиканың өзінде 250 миллиардтан аса жұлдыз бар деп жатыр. Өздеріңіз ойлай беріңіз, қандай үлкен әлемді бірінші аспан деп жатыр Алла. Бұл Алланың құдіретін ойлану деген нәрсе өте шексіздік екенін адамға түсіндіреді. Өте шексіздік. Енді періштелер өздеріңіз аспанға жетеді. Қанша көп саны, яғни бұл Алла тағаланы еске алудың қаншалықты маңызды екендігін бізге әрге түсіндіріп жатыр. Бұл отырыстардың, бұл жиналыстардың, бұл бас қосулардың Алла субханаху ва тағаланың құзыретінде, Алла субханаху ва тағаланың алдында қаншалықты маңызды екендігін түсіндіріп жатады. Сөйтеді, олар жаңағы Алла тағала еске алу біткеннен кейін Алла субханаху құзырына барады дейді. Алла тағала бәрін біледі. Жердің қай түкпірінде не қимылдайды? Бәрін біледі. Қара қазанның үстінде, қара құмырсқаның ізінде Алла тағала көреді. Атам қазақ құдайсыз құрай сынбайды дейді. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا هُوَ يَعْلَمُ. Қандай да бір жапырақ түссе, ол жапырақтың түскенін Алла тағала біледі. Алланың білімі сондай кең. Жаңағы біліп тұрса да, солардың маңызын, маңызды екендігін, ол адамдардың өте бір маңызды отырыста отырғандығын, өте бір маңызды іс-әрекет істеп жатқандығын білдіру үшін жаңағы періштелерден сұрайды дейді, қайдан келдіңдер? Не көрдіңдер? Сондай сені еске алып отырған бір топ пенделердің алдына келіп отырмыз деп. Не айтып жатыр? Саған тәһлил айтып жатыр, ля иляха илляллах деп жатыр, мадақтау айтып жатыр, мақтау айтып жатыр, тәсбих айтып жатыр. Сенен бір нәрседен пана тілеп жатыр дейді. Қанеш? Бір нәрседен пана тілеп жатыр. Неден пана тілеп жатыр дейді? Тозақтан пана тілеп жатыр дейді. Қанеш? Олар тозақты көрді ма дейді? Жоқ, көрген жоқ дейді. Егер олар тозақты көрсе қандай болады дейді? Олар тозақты көрсе, бұдан да қатты, бұдан да көп құлшылық жасайтын еді. Бұдан да бекем болады деп құлшылық ғибадатқа дейді. Сонда олар не сұрап жатыр дейді? Олар жәннатыңды сұрап жатыр. Біздің яғни дұғаларымыздың несі қалай айналған көпшілік дұғамыз.
діннен сұрау керек. Тіпті аяқ киімнің бауы жоғалса да Алладан сұраңдар деген. Бұл Алла субханалла деген құлшылығымыз. Бірақ көп дұғамыздың бөлігін жәннатқа және тозақтан пана тілеуге арнасақ, құба құп болады.